Қалыңыз аман болсын ағайындар. Бүгін мінекі 12-ші қазан айы, қазан айының 12-сі бүгін. Енді осыған дейінгі бірталай Құраннан ақпараттар берілді. Бұл Құраннан ақпараттар қазіргі біздің мазхаб білімінде немесе мына ислам әлемінде көп айтылмаған, айтылған менде олардың көбісі қазір пайдалануға білім түрінде мына халыққа таратылуға пайдаланбаған жаңағыдай жоғалып кеткен кейбір мына Алланың елшінің де осындай байланысты сүннеттерде осы қазір қарастырылмайды. Бұл неліктен енді қазір жағдайда енді соңғы біздің осы мына періштелер туралы көңіл ұждан туралы айтыла бастап өткені көбісі енді бұл түсініксіз болып жатыр. Себебі біздің ақылымыз негізделіп қалған. Ақыл негізделу деген сөз ақылдың жетпеген нәрсесін біз ешқашанда оны қабылдай алмаймыз, оны біз жүрегімізге сіңіре алмаймыз. Яғни әр адам өзінде жүрегі барды ғана түсіне алады. Сондықтан мына жүрекке Алла тағала сол мына өзінің рух деген не, жан деген не, жын деген не, мына солардың қаулар бір бірімен қалай әрекеттеседі, сонан қандай қуаттар пайда болады дегенді біз енді меңгеру үшін міндетті түрде ол ақылды меңгеру керек. Ақыл тәнге байланып тұр. Яғни ақыл болсын, адамның мына әруағы болсын, мейлі оның мына жындық қуаттары болсын, мейлі тағы да басқа міне шайтандық дейміз, басқа дейміз, ол қуаттардың бәрі тәнге байланып тұр. Олар тәнсіз өзінше әрекет ете алмайды. Тән арқылы ғана әрекет етеді. Қандай нәрсе? Сол енді сол барлық қуаттарының арасындағы енді сол Алламен екі ортадағы жалғаушы, Алламен екі ортадағы Алладан келетін нұрларды қабылдап, оны белгілі бір қуаттарға, сол қосуға, оны көбейтуге қызмет қылатын әруақты қуат. Себебі әруақты қуат адамның қолынан пайда болады да, қолсыз енді адамзаттың ең бір артықшылығы Алла тағала бізге қол берген. Яғни қол барлық нәрсені істеуші, атқарушы, орындаушы, қазақта оны қол бала дейді. Бұл енді осы әруақты ұғымды мазхаб білімде жоғалтқаннан кейін біздің ақылымызда өспеген. Себебі рух деген таза ақыл, сол рухты меңгеру үшін міндетті түрде әр адамның өзінің әруағы арқылы ғана ол атқарылады. Енді әруақ болғанда біз әруақ дегеніміз өзі өткен замандағы біздің ата бабаларымыздың жинаған оның жаңағы өндірген қуаттары барлық болмысталы әруақ арқылы, мейлі оның жындық болмысы болсын, мейлі оның басқа болмысын, әруақ арқылы ғана қосылады. Мына енді сосындай жағдайда енді баста бұны қалай деп адам баласының осы ақылын оны түсінік деп атайды да. Яғни адамның түсіну қабілеті, адамның әр нәрсені қабылдау қабілетін, түсінігін, ол түсінікті енді біз немен аламыз? Біздің түсінік қабілетіміз сүйіспеншілікпен байланысты. Яғни біз бір-бірімізді әйел мен еркек бірін-бірін түсіну үшін олардың арасында міндетті түрде сүйіспеншілік, жақсы көру сезімі пайда болады. Жақсы көру сезімі бар жерде ол түсінушілік қабілет болады, сол кезде ақыл болады. Ақыл арқылы адам не нәрсені жақсы көреді, ақыл арқылы адам не жек көреді, ақыл арқылы адам барлық мына болмысты өзінің жағдайына қарай қабылдай алады. Сондықтан бірінші мына әбілістің мақсаты адамның ақылын төмендету, арзыру, ол қорқыныш салу. Ақылдың ең бір жауы ол қорқыныш. Яғни адам баласы қазір әртүрлі мына алты түрлі рухтық сипатпен жалғанып отырған болса, негізгі алты түрлі осындай қорқыныш болады. Ол қорқыныш сүйгеніңнен айырылып қалу қорқу, кедей болып қалудан қорқу, өліп қалудан қорқу, осындай біреулер өсектейді деп қорқу,
Немесе түрмеге өтсем деп қорқу, осындай қорқыныштарды арқылы адам баласының ақылын шектейді. Мұны ата жолында қазіргі ата жолы болып басталды. Оны ақылменен ел билігіміз, ақылменен осы біздің білімді қауымымыз, ақылменен зерттеу керек еді. Оны алып енді қазір енді бұл тарихта қалады. Нұрсұлтан Назарбаевтың билігінің кезіндегі бұл қызыл қырғын болып аталады деп мен осыдан 10 шақты жыл бұрын жазып, хат жазып осының бәрін айтылған ол сол заманға келдік. Бұл жерде бірақ ол тек қана себепші, бұл жерде кінә ол Нұрсұлтандан емес. Кінә біздің осы біздің білім қауым, мына жазушы білімді қауым, мына дінді меңгеруші қауым, халықты рухани жетілдіруге осы бағытталған, өздеріне ерекше жеңілдік берген осы тілші, білімді жазушы, әртүрлі осы мейлі кино шеберлері болсын, бәрі осылар ол кінәлі себебі. Біз қазаққа тән Алланың берген нығметін, Алланың берген сенін қабылдай алмады. Ақылымыз оған жетпеді. Оразали Мырзаны Нұрсұлтанның елбасымыздың өзінің қабылдауыменен қанша жыл сенатта отырып осы ата жолын зерттеді. Ол болған оқиға, бірақ онан түк те шығарған жоқ. Әлі сол міне ата жолдың ол Құранмен байланысты екен. Бүкіл Құранның барлық аяттары айналып келгенде қазақтың дәстүріне кеп тірелетін құлшылықтың негізде сопылықтың жоғарғы дәрежесі ғылымда қазақ елінде тұрған оны әлем түсінетін уақытта келеді. Бірақ оған дейін қазір жағдайда біз бірінші мінекей өздері осы ақылды қуат алмасуымыз керек. Біз қалайда бір бірімізді кешіре біріп ол қазіргі міне зұлымдыққа түсіп жас балдарды әлі ақыл толмаған, әлі мастықтан айырмаған балдарды біреуін әкім қылып, біреуін тергеуші қылып, біреуін осы дін басқарушы қылып, сосын жоғарыда отырған қалталы дәулет мастар оларды айдап салып, осындай бір-бірімізге, осындай олар қанайтын бір-бірімізге осындай бір қорқытып, қалайда осы қазақтың рухани дамуын шегеріп, мына қияметтің сынағын артуына біздің көп адамдардың шығын болуына мәжбүрлеп жатыр. Ол енді бүгін қазір түсініксіз болғанымен күні ертең 1-2 жылдан кейін бұны халық түсінеді. Көбісі лағнет айтатын болады, бірақ енді осыны біз алдын ала қалайда осы жеңілдетуге тырысу керек. Себебі бұл жерде біз қазір солардың бәрін Құдайдың лағнет атып, олардың ажалға ұшырап, немесе онан ешкім ұтпайды оның бәрі. Біріміз Құда жігіт, бір қазақтың бір ата мен ананың біз баласымыз. Сондықтан бұнан ақылдан артық Алланың мына адамға өзі жазада жоқ. Себебі адам ақыл кірген кезде өзінің күнәсін, өзінің бұлдырған қателіктерін ұнап, ол өзі өзінен өзі мына азапқа өзін өзін азапқа салатын істеп қойын деп мінекі. Сондықтан иман берсін деп тілек. Қазіргі мінекі біздің енді түсінік дегеннің өзі ұғымды Құранда ашықтан ашық ескерткен 10-ші сүре Юніс. Юніс деп, Жүніс деп неге айтады кезінде? Ол енді бүкіл мына қазақ Жүніс деген өзі тегі қазақ біздің өзіміздің мына Қарой деген жер бар. Балғаштың бойында Шәкәрім атамыздың жалғандық сол құдығы бар, жатқан сол құдық екеуі бір болу керек. Сол құдыққа сол жерде Кенған деген ел болған, Кенған деп сол жерді атаған. Сол енді Рахып пайғамбарымыздың келіп, қанша ол ұрында тұрсын, басқа тұрсын келіп, сол мына жерленген Жүсіп туралы, яғни Жүсіптің. Сондықтан мына Жүсіп деген сүресі негізі мына Құранның ол негізгі осы кілті болып табылады. Сондықтан Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымызға сен Жүсіптің жолындасың деп айтқан. Сол Жүсіп сүресі қазақта айтады, түсің түзелмей, ісің түзелмейді дейді. Біздің ақылымызда, біздің өмірді қабылдауымызда, біздің қателіктерімізді мойындауымызда, біз түс көрумен, аян алуменен, жанымызға сол уахи алуменен, осының бәрі соған тәуелді. Иман тек түс көре алмайтын адамда ол иманында әлсіз болады, иманы ол жаңартылмайды, яғни шірік иман деп Шәкәрім айтқан
Оған кезінде Алланың елшісінде бір сүннеттер болған. Кімде кім 40 күн иманы оны мазаламаса, тексеріңдер оны иманы қашып кеткен деп. Сонда оны иман деп осы аянды уақиды айтқан Алланың елшісі. Сонымен бірге енді мына жүністің елінен басқа иман келтірген ел болған деп Құранда ашық тұр. Жүніс деген кім ол? Ол жүніс те біздің тоны көк білекті қаққан бабамыз. Жүністің елі деген осы мына Тараз кезінде тұрған оның ұрпағын ұсқаз ертек дейді, әулеті деп атаған кезінде әулет деп аталған өзі сол жүніс пайғамбарымыз баласының атымен сол жерде үш ап деп кезінде көптеген мына мешіт салған осындай қаланы көркейткен оған да кезінде аманат түскен. Бұның бәрін мен айтып отқан себебім қазіргі кезде өзін ақылды білімді санайтындар көп. Егер де кім шынында ақылды болатын болса, ақылды адам өзінің сөзінде өзінің мына білгенінен кем сөйлейді. Соны көріңіздер. Егер де өз тек қана осы әне жерден оқып алдым алам деп білгеннің бәрін төгіп тек осымен жүретін болса, ол ақыл болмайды. Ақыл ол қашанда білімнен әлдеқайда жоғары тұрады. Сондықтан мына үлкен жасқа келген адамдар өмірдің тәжірибесі бар ең болса ол да ақыл ғой. Өмірдің тәжірибесі бар, білгені бар, көргені бар, естігені бар. Олар бірақ сол білген, көрген, естіген ол айта алмайды көп жағдайда. Яғни білгеннен көп кем сөйлейді. Тек қана сол болмасын деп жастарға ананы өйту керек, бүйту керек деген ол жастар оны түсіне қоймайды. Мінекей қазіргі біздің қазақ халқында болған өзінің білгеннен артық сөйлейтіндер осы мына ел басшы болып алып, дін басшы болып, акиматтар да осы дінді қадағалаушы болып алып, енді осындай мына білгеннен аз сөйлеген үшін мені жағамнан алып осыны сотқа жіберген өзінде де бұл мына Құранға дағы мындағы ашық аяттарға қарсы жасау, яғни өзіне зұлымдар жасау. Енді оған дәлел Мұхаммед пайғамбарымызға 10-шы ең сүре ол иманмен байланысты. 10-шы сүреде былай деп айтқан, яғни 10 саны 10 үңгірден өту ол мына тақуалықтың, ақылдың жоғарғы дәрежесі, данышпандыққа солай жалғанады. Сондықтан әрбір Құрандағы бірінші сан тұру сүренің басында аяттың артында санның тұруы ол мағына бар. Онда үлкен мағына. Інжілде аяттардың алдында санның тұруы, ал басқа десінде соңында тұруының өзінде, осының өзінде де ол мына кітаптың десін белгілейді. Ол енді сан алдында тұрса, ол кітап болып есептеледі. Сан артында тұрса, ол енді ол аят болады да, бірақ ол кітап оның санның алдына шығарумен. Ол сан алдына қалай шығады? Оның да енді есептік жүйелері бар. Сонымен 16-шы сүреде енді мына 15-ші сүре сондай-ақ оларға аяттарымыз ашық дәлел түрін оқылған кезде сондай бізге кездес үміт етпеген бұдан да басқа бір Құран келтірін емес ауыстыр деді. Оны өз сарам өзгертуге болмайды. Мен өзіме уақи етілген ғана еремін. Расында мен Раббыма қарасқан ол күннің азабынан қорқамын деп айт дейді. Яғни аяттардың ашық түрде оқылуы қазіргі осы болып жатқан жағдай. Аят деген сөз біздің қазір Алланың аяты, кітабы біз ауа райы болып, ол құстармен де, ол барлық жағдайлармен де, яғни орыс халқында оны айтады знак свышный дейді, яғни белгі деп атайды. Құранда осыны арабының белгісі дейді. Сондай хикметтермен көрінген кезде біреуге сынақ болып келеді, біреуге азап болып келеді, біреуге әртүрлі жағдай болады. Бұл аяттардың ашық түрде оқылуы. Сонда ашық түрде оқылған кезде дейді, сонда бізге кез үмітпегеннен бұдан басқа қалдыр еді. Яғни оны Құранмен байланысты екен біліп, бізге бұдан басқасын Құранды келтір деп айтады дейді. Сонан енді Мұхаммед, егер Алла қаласа да мен Құранды сендерге оқымаста едім, оны сендерге білдірместе еді, расында мен бұдан бұрын іштеріңде өмір бойынша болдым, сонда да түсінбейсіңдер ме деп. Енді Құранды оқу мен Құранды түсіру ол екі бөлек ұғым. Құранды Алланың елші түсірді, яғни уақи ғып, уақи менің түсті, ал Құранды оқу үшін оны айтты. Әй Мұхаммед, сен Құран түскеннен кейін оны оқуға асықпа, арабының білімді арттыр деген. Яғни ол
Kur'an'ın ayetlerinin sol ayan menin, vahimin körüp, onun işgü sırı mağınasını düşündürdü. Osını Kur'an'da oku deyip. Biz şimdi Kur'an'da oku, Arapçadan Kur'an'da oku girip deyip deyip oğum. Osı kati oğum. Kur'an'da ınlı, ol deli arkalı okuladı. Sonunda Kur'an'ın kitabını oku, Kur'an'ın audarmasını kana oku biz. O düşünürüm. Sonunda ayda, Muhammed bana ömür boyu senden işlerindir de bolın. Sonunda da düşünmeyişindir miydi? Yağını düşünük degen, oğul ömür boyu degen bizim işimizde. Ömür boyu o Muhammed Peygamberimizin basıda jaratkanları sol süyspenşilik, ol ağıl mineki. Sol ağıldın negizi Muhammed Peygamberimiz 7 kanatlı perseyektin olsa ağıldın en joğarğı dərəcəsi ağıldın qoymen qosulun aydı. Ömür boyu senderin işlerinde olun de olsun aydı. Ezgertken endi onan әр қарай болын деген яғни ақылды меңгеруді пайғамбарлық қасиет деп айтады. Ол пайғамбарлық қасиетті Құранда тағда ашықтан ашық ескерткен. Яғни біз пайғамбарлық қасиетті меңгеруіміз керек. Ол пайғамбарлық қасиет 47 санмен байланыс. Мұхаммед деп аталады та сол енді тағда мында 62 Жұма сүресінде, Жұма деген тазару, сонда былай деп айтады. Ол сондайла сауатсыздардың ішіне өздерінен оларға Алланың аяттарын оқып, оларды тазартатын, сондай оларға кітап даналық үйрететін бір пайғамбар жіберді дейді. Яғни кітап даналық дегеннің өзін айтып тұрып, яғни біз Құранның өзі Алланың рухы, ал оның ішінен енді біз соның ішінен кітаптарын оқып, даналықты үйрететін пайғамбар жет. Негізінде олар бұрын ашық адасуда еді дейді. Ол Алла бұл пайғамбарды олардан да басқа әлі оларға қосылмағандар да жіберді дейді. Мінекей, яғни бұл даналықты әлемге рахмет түрінде Мұхаммед түсірім деген рахмет деген өзі Алланың беретін ақылы, Алланың түсіретін даналығы, Алланың үйрететін кітабы, Алланың қосы бізгерге әмір қылатын иманы. Мінекей. Сол астем аса дана дейді, яғни даналық пен бас. Яғни бұл пайғамбарлық, яғни мұндай даналық, кітап берілу, Алланың кеңшілігі, яғни Алланың кеңшілігі тек қана ол Мұхаммед пайғамбарымызбен ғана Алланың елшімен аяқталған жоқ деп тұр. Оны қалаған құлына береді деп тұр. Яғни кез келген Алла тағаланы таныған қалаған құлына береді деп тұр. Алла зор кеңшілігі есін дейді. Мінекей, бұл Жұма сүресі, я 62-ші сүре 4-ші аятта дейді. Енді бұл деген бұл кітаптың негізі қаяқтары ол. Мен енді оны иман және махаббат деп жазып ем, бірақ енді оны 40-шы ма 39-шы сөзбенен тоқтатып қойды. Ол Абай атамыздың біз қара кітап деп жүргеніміз, оны ол негізінде ол көк болып есептелу керек. Көк кітап, міне көк тәңірлікке табыну деген осы даналыққа табыну. Сол Абай атамыздың мына 45 сөзі үгіт насихаты, мінекі осы пайғамбарлықтың, осы даналықтың, кітаптың негізі саны болып табылады. Ол 47 сан болу керек еді. Ар жағында екеуін енді толықтыру ол заманда мүмкін болмаған шығар. Сол бірақ екеуі, қалған екеуі, бірақ негізінде сол мына Абай атамыздың өлең сөздерінің ішінде тұр. Міне оны қайттан сөзбен насихаттау керек біздерге. Енді Мұхаммед пайғамбарымызға егер де өмір бойы іштерінде бол десе, енді әр адамның ішінде Мұхаммед пайғамбарлық сипат болу керек. Сондықтан да мінекей мынандай Құранда аят бар. Өлі біреуді тірілтіп оған адамдардың ішінде онымен жүретін жарық қылсақ, яғни ақыл қылсақ, ол қараңғылықтар қалып одан шыға алмайтын біреу құсаған бола ма? Ақмақ, яғни надан, қараңғылықтан. Осылайша кәпірлердің көптеген істері әдемі көрсетілді дейді. Яғни ішінде сүйіспеншілік болмаған, яғни оған ішінде сол өліні тірілтіп жарық қылмаған адам ешқашанда қазір мына біздің айтып жатқан сөздерімізді түсінбейді, түсінгенмен де шала ұғады.
Мен қазір кеп мінекі ата жолының, аталы жолдың маңызына кеп. Бұны Құранда 6-шы сүре 122-ші аятта ашықтан ашықтан өлі біреуді тірілдік деп. Сондықтан біз ата бабаларымыздың жүгін алып, яғни сол тірілген олардың сол құна рухын біз өзіміз ішіміздегі жарық қылу. Ол әр адам, яғни рухани өлімнен өту қазақта мен мың өліп, мың тірілген қазақтың деген көзі мың санға байланысты сол өлім сатыларынан өтуді терінің өзі мың рет тілейтін адам өмірінде осының бәрі болашақта жалатын қылым. Яғни өлімсіз, өлілерсіз өліге иман бер, тіріге берекет бер дегеннің қазақтың мақалының өзі осы аяттардың құпия сырын айтып тұр. Сондықтан қазір біздегі сендер қабірдегілерін тастаған кәпірел дей болмаңдар деп 60-шы сүре 10-шы аятта ашық айтқан. Осындай аяттарды оқып көре тұрып, бірақ оны түсініп ішіне сіңіре алмайтын біздің ел басшыларымыз, дін басшыларымыз, өздерінің хазірет имам атайтындар, өздерінің осындай бізді дінді біз сендерге түсіндіру жатайтындар, мінекей олар кімдер сонда? Мінекі өздерің өз атынан, мінекі ақыл деген. Енді өмір дегеннің өзі өлімнен пайда болады. Өлімсіз өмір жоқ, өмірсіз өлім де жоқ мінекей. Біз өлі үшін өмір сүре білуіміз керек. Ақ өлімен үшін ол мана жалған өмір деп жәннеттеміз, біз осы өмірде дұрыс өмір сүреміз. Бұның бәрі Құранда ашықтан ашық айтып тұр да. Өлімнен пайда болатынымызды 20-ші сүре 80-ші аятта. Егер де біз өлімнен пайда болатын болсақ, сендер енді қайтып тірілмейсің дегеннің өзі, мына оның өзі ақымақтық. Енді осы біз тірілудің өзі мына сыйлық алумен байланысты. Біздің әрбір Алланың нығметіне бөленгіміз келсе, біз Алла Тағаланың осындай рахметіне, шипасына бөлініп, біз өле білуіміз керек екен де. Оны мынау 9-шы сүре 4-ші аятта Тәубе сүресінде тірілу үшін сыйлық алу үшін адам мына рухани өлімнен өту керек екенін ашықтан ашық айтты. Сондықтан біз енді қазір ақылымызды қалай өсіреміз, біз қалай ақылды боламыз дегенді, кім ақылды дегенді осылай айттырын, кімде кім өзінің тек қана белгілі бір білімнің шегінде ғана сөйлеп, сосын күнделікті сол оқығанмен толтырып, мен ақылдым дейтін болса, ол ақылды емес. Ол өйткені ол білгенінен артық сөйлеп жүр. Ол білгенінен білмейтіні көп деген. Ал кімде кім енді өзінің білгенінен кем сөйлейтін болса, ақыл сонда, себебі ол өзінің білгенін айта бастаса, қалғандар оны жындатайды. Оны Алланың инстан сен өз тауыңнан биікке көтерілгің келсе, өз қатарыңда жындатанасың деген. Сонда енді сол жындатанасың ғой біздің мына қызыл жағалылардың прокурорларымыздың сол шешімімен мені жындыханаға тығып, сен жындысың деп бұның несін рухани деңгейін тексеру керек деген осындай олғыланды өттік, бірақ енді ол әңгімеге қайтадан кіреміз. Мінекей мынау өлімнен кейінгі тірілуді сендерге өлтіреді Алла, сосын сыйлық беріп шыққан үшін қайтадан тірілтеді деген, өлімнен кейінгі өмір азап қайта тірілумен тозақпен байланысты қазіргі көп соны 2-ші сүре 250-ші айтқан, сендерге Алланың қасында жаза тұрғысынан бұдан да жаман хабарлайын ба? Алла біреуді қарғап оған ашуланатын және олардан маймылдар, доңыздар тағда бұтқа табынатындар қылса, міне солар орны жаман және тура жолдан мүлде адасқандар болды. 5-ші сүре 60-ші, яғни Алла Тағала егер де біреуді жан қарғайтын болса, ол қарғыстан қарғалғандар қайттан өмірге келіп, олар өзі маймыл сияқты өмір сүреді, доң сияқты өмір сүреді, немесе пұтқа талмышы болып, яғни бар ғой пұтқа талмышы, Қытайлықта бар, басқа айдына, Европада осындай пұтқа талмышы өмір сүреді. Міне бұл Алланың азабына сұрағандар, олар Алланың қарғысына сұрағандар. Қазіргі қазақ халқының біздің елеулі үшін бәріміз біз маймылға айналып болдық.
Кече гана мен осы зират сапарынан келдим, зираттап мынча. Арыстан бабадан бастап бар жерде биздин ана тұрған басындағы шырақшыдан бастап ана жерге жазып қойған араларын 1,5 метр болсын деп шырақшымыздың өзіне де тұмсығына бетперде кигізіп қойған. Сосын мен айттым, біз шынымен маймылға айналып болған екен. Себебі бұның бәрі Европадан, ислам, мына Құранның құндылығы жоқ. Мындай дәрежеге жетпеген, жерінде қуат жоқ. Бұл мына Құраннан шипа, рахмет түсірілмеген сондай елдерге берілген азап, олар өз бұл бетінше білімін осылай қорғанып отыр. Қазақ халқында қазір біздің артымыздан мыңдаған, ертең ол 10,000-дан атады. Ешқандай да бұл тәждертпен ауырмайтын, оның ем тапқан соны көрсетіп, қайта айтып жүрсек те, біз сол Европаның салтын алып, сендерді құдай емес бетперде қорғайды. Құдайдан емес бетперден қойған соны, сондай шипалатын, халықтың тазаратын жерлерін қайта қорғап, соның қағидасын сақтап, бір күніне 10-15 20-дан болса да, солардың шипалына мүмкін жасаудың орнына, сол жерлердің бәрін есікті жауып, біз ел билік, сендерді біз қорғаймыз деген, осындай мына маймылдық қылық жасаватын, яғни маймыл деген қандай? Маймылдарды ұстау үшін 3-4 адам торды жайып қойып үстінде күресіп, бірін-бірін ғана ойнап аунайды екен да, сосын тығылып қалады екен, сол кезде ана маймыл ол бір өзі келмейді қарап отырған, қасына тағы 3-4-ді шақырып алып, сөйтіп тордың үстіне келіп ойнаған кезде тор жабылады да, сонымен ұсталады. Мінекей маймыл бір өзінің көргенін соны ақылмен болжамай, соны қайталай сайды да осындай қолға түседі екен. Мінекей біз әбілісті осы бізді маймылға айналдырған сол. Біз Европадан жан Трамп не айтса болды, Европа не айтса, Қытай не айтса соны соғ алдынан қайталап атырмыз. Ол рухани билік байлық өзімізде тұрған. Қайта әлем бізден үлгі алу керек. Біз соны қалайда мынау халықты бетперен құнанан тұмаудан қорқуды емес, Құдайдан қорқуды іздеп, соның мына бізге амалдарын таратып, осыны бір адам да болса болды, көгілдір тезе барлық жерінде онда, біз сол маймыл болып, осындай әуле әңгімесін Құдайды мазақтап атын. Құдай сен емес мына ауырдан жазатын. Біз ел билік, біз осындай азаңменен, осындай тәртіппенен біз деп, бұл қазақ халқына келген міне қасірет. Бұл осылай әуле салып отырып отырмыз. Қырыла береміз, қырыла береміз. Қашан осын сол соны ұйымдастырып тұрған жүрген адамдардың көзі, мына ел басшылары деген азапқа түсіп, осы ана бетпердесі де заңда қорғанмайтын, сол амал жоқ, сол Құдайға кіретін жағдайға дейін біз осындай теңсіздікке түсеміз. Мінекі ол басталады. Кеше ғана осы орыс елінде бір күнде бір деде 13,000 адам, кеше ғана 54 еді, енді бүгін 13,000 адам сол тәжірибемен ауырды. Солардың бәрі бетперде кимегеннен. Немесе оның бәрі ол таңба басылған, қазір сол таңбаланып болды. Одан қазіргі мынау көп діні ұғымдар түсініксіз тұрып жатыр. Ол түсініксіз бола береді. Оны қазір отқан біздің мына жоғарыда отқан дін басшыларымызда, біздің сот төрағаларымызда, билерімізде қазір мына біздің айтып отқан сөзімізді ұға алмай өткен жүректері мөрленген, жабық. Сан Құдайдан сұрап жатырмыз, Алла Тағала кешеде сұрап. Солардың жүректеріне Алла Тағала мына біздің білімді сіңіре көр деп, соларға ақыл бере көр деп. Бұл жайда да ақыл өздігінен кетті, ақыл өмірлік тәжірибеден кетті. Ақыл сенің көзіңе қалып, мына Арабияға барып, мына Құранды мына арабша оқығандан оның ақыл кімейді, мінекей діл деген болады. Ақыл бірінші біздің даналық әйелдерден басталады. Біздің әйелдеріміз тазамай, біз таза тамақ жемей, мейлі қандай болсын, төсек арқылы болсын, мына таза қуатты алмай, еркектің ақылы алмайды, еркек ешқашанда ол қояны алмайды. Мінекей. Сондықтан қазіргі екі түрлі Алла Тағала сынақ қойған. Ол бірінші, егер көп қазір мына әйелдеріміз көп, мен байым олай болды, мен байым тастап кетті, яғни ол қан қазақта айтқан жақсы әйел жаман еркектің басын төрге шығарады. Яғни ақыл қосады дегенде басына. Басына ақыл қуатын қосады деген жақсы әйел. Сөйтіп бар осын соны тәрбиелеуге еркекті анау жақсы әйелге сынақ қылған. Демек, ана әйелдің өзі жаман. Тек солай айтып жүрген әйелдің өзі ақымақ мінекей. Сондықтан тағы да енді мынау белгілі сол әйелдің
Duasındай тазалынан сол рухани тұрғыда енді рухтан тікелей ақыл алған еркекке енді қайттан әйелді сынақ қылады. Яғни оған қазақ дейді, жанан деп қатын тастама, көшім деп отын тастама. Яғни сол әйелдің жинаған қара қуаттарын, отынды жағуға, соны Шәкәріміз айтқан өмір деген өлеңде бір үйге мына отын жинап қойды, от жақ деп берілмеген деп, сол еркек от жағушы болу керек. Яғни ол бел ұрық таза болу керек. Қазір осы әңгімелер айтылып жатыр. Әсіресе мына 40 жастағы әйелдердің де арасында көтеріліп жатыр. Мен осындай күйеуіме осы тоқал алып берсем, ата сазын, бірақ бұның бәрі айналып келгенде мына ата жолындағы осы мына өлілерді ирза қылмай, бұның амалдар ешқашан да оңды болмайды. Сен ішіңде ақылдан шырақ жанбай, шырақдан деген ақылдың шырақданы мына қажы бабаның басынан талған қазір ол музейде тұр, зерттелмей, ол сол қалпымен тұр, ол 16 санмен байланысты. Және 4 2 бүркіт, 2 қасқырдың ортақ бір жем отқан шырағдан, яғни ақылдың шамын жағу, ол әркімнің қолынан келе бермейді. Яғни қолынан келет деген адамның көзінде де, мейлі сен қалық қалын құлама ол, біз өлілерді риза алмай, біз аталған 7 адамымыздың жүктерді соны қайтта меңгермей, қазір біз аталы жолда беріп жатқан әрбір мына өліктерді сөйлеп, өздерінің беріп жатқан осы мына бағыт бағдарменен соны меңгермей біз ақылды бола алмаймыз. Мында мына өлімнен пайда болатынымызды 23-ші 80-ші айтқан сонымен бірге тағы да мына өлім деген қайда жоқ, өлім мына біздің осы мына жалған өмір бізде, біз қайта қайта өліміз керек. Ұйқының өзі өлім, дұрыс өле білу керек та, ұйқы өлім. Кім дұрыс ұйықтап дұрыс өле білсе, онда өмір қуат пайда болады, онда ақыл пайда болады. Ал енді қазір өле алмайтындар бар, ұйықтайды, ешқашан да түс көре алмайды, яғни ол өле алмай жүргендер. Мына ояну, рухани қалай ояну деген, әр адам бірінші ол қазір біз енді тірі өлік дейді, біз соны қайттан ояну меңгеруіміз керек. Сондықтан мынандай тағы Құранның аяттары бар. Өлеміз, өмір сүреміз, бізді заман ғана өлтіреді дейді. Негізінде олардың бұдан мәліметі жоқ деп ашықтан 45-ші сүре 24-ші аятта ескен. Оларға аяттарымыз ашықша оқылған кезде, егер сөздерің шын болса, аталарымызды тірілтіп келтіріңдер деп айтады дейді. Яғни осы мына ақымақ егердеш аталарымызды тірілтіп келтіріңдер дейді. Яғни біз өзіміздің ата-бабаларымызды ешкім саған тірілтіп бермейді. Біздің сондай ата-бабаларымыз тозақта жатқан, олар тозақ сол өліге жатады. Солардың басын көтеру, оларға Құраннан қуат қосу міне қазіргі заман. Сосын барып аруақтарды сол тұрып өзіміздің ішіндегі ақылын, олардың рухын бізді Құран бағыштағанда әруағына дейміз, немесе ұрықына дейміз. Пәленшенің ұрықына мына Құранды бақыстан сол ұрықты біз өзімізге, ішімізге аламыз, соны шам қылып, соның майын пайдаланамыз мінекей. Сондықтан мінекей сендерді Алла тірілтеді өлімнен кейін, сосын өлтіреді, сосын сендер тағы да өлесіңдер, қиямет күнде де жинайды, бірақ адамдардың көбі түсінбейді. Яғни қазақта менің бір туып екі қалғаным ба деген осы Құран аятының 45-ші сүре 26-ші аяттар. Біздің өмірден бұратын оның ақыреттің заңдылығы екен. Бұның бәрі мына Құранда, бұны айта берсең, Құранды оқу үшін біз енді қазір жағдайда мына Құранды оқу дегенді сендер арабшадан оқылыңдар, Құранды арабшадан жаттап алыңдар деген, яғни ол тіл біліміне байлап, тіл білімін ұмыттырып, қазіргі көп мазхабшылар қазақтың ақылын мына шында ол жақсылықтан бастады, ұятты үйретті, басқаны үйретті, оны жақсысын жақсы деу керек, енді көбін намазды үйретті, олар да енді оңай болған жоқ, бірақ алып тәуелсіздіктің қақпанына өздері түсті. Енді сен Құранды жаттап алсаң ақылды боласың, сен осы арабша түсінсең ақылды боласың деді. Ол кезде бүкіл араб халқы дана ғұлама болар еді, өйткені олар өздерінің ділдік тілі араб тілі. Біздің қазақтың осы тілінен бұзып,
Dilin şegerip, Kur'an'a olsa Arapçaya baylak koyup, sendir Arapçadan kan ağasındır, özleri sol jalanbaş şirip Kur'an'da odarıp, nemese Kur'an'da da ayatın sonu alına koyup, men kalımdarımız deyip, kazır mineki, osının bärin, mineki tura joldamız degenin özü akıl egesi boludu. Tura jolda degende akıl jastan degen, jas degenin özü ol ömür kuvat eken jastın. Ол бұндай қазақта оны жасты мүшел мен есеп дейтін, пайғамбарлық жас деп атайтын, оның бәрін біз қана ұмыттырып жіберіп қазір ана жас балдарды соларда ақыл дейміз. Ақыл та егер де тәжірибе болмайтын болса, ақылдың ішінде өмір болмайтын болса, ол ақыл болмайды. Міне, қана әлі 30-ға толмаған балаларда қайдағы өмір болды? Олардың бәрін мастар дейді. Сондықтан Құранда айтқан, "Ей Мұхаммед, сендер мастықтарынан айыққанша намазға тұрмаңдар" деген. Яғни жас баланы намаз оқуға бұйырмаған парызын әуелі мастығынан айыруды бұйырған, ақыл жинауды бұйырған, ол үшін еңбек етуді, отанына қызмет етуді, әке шешесін асыруды, және осы сүйіспеншілікті мейірі жақсылық жасауды, осы сол алланың берген нығметін соның өз көрініп жұмсауды бұйырған, соны намаз орындауды айтады. Оларға намаз оқу емес, намаз орындап барып әркім еркін. Қазір біз соны намаз оқыған адамды ақылды, намаз оқыған тура жолда деп мінекей қазақ халқы осындай дәлелкім. Қазір біз бірімізді оқуды тіптен Құранның аяттарын терістеп, көп аяттардың бәрі теріске жүрегі сіңірмеуге қызмет жасап қойды. Мінекей тура жолдың шарты мінекей 39 сүре 10 аятта енді. Енді қазіргі біздің айтып отқанымыздың бәрі осы алдағы, осы Құрандағы құпия аяттарды Алланың өзіндік сипатын біз баяндай бастаймыз. Ол енді мен кезінде оны айтқан кезде маған жан жақтан тырқылдап күліп, ой метафизик деп қат жазатын. Яғни біздің қазіргі заман осы мына метафизика менен әлемдегі мына Еуропа қалды әлде қашан бұны зерттеп, адамның осындай мына бізге байланысты екінші өмір бар екен, ол біздің барлық қуаттардың бәрі белгілі үстіндемен басқарылып тұратын, осының бәрін әлі дәлдеп атып, бірақ оны Құранда тұрған, қазақтың дәстүрінде тұрған, бұны әлде қашан меңгеріп қойған, тек қана қазір бізге сол біліммен экран қосып, біз әлем алдында үлгі көрсетуге, ғылым дегенге айналуға ғана бір қадамға осы өзіміздің мына ел билігіміз, дінші аталынған білімді қауымдарымыз ашықтан ашық соғысып, әбілістің жамағаты ұрпағы болып алған әлім білмейді. Сонда мынандай тура жол ақыл егесі 39-10 аятта айтты. Ей иман келтірген құлдарым, рабыларынан қорқыңдар, бұл дүниеде жақсылық істергенге жақсылық бар. Алланың жері кең, шын мәнінде сабыр өтсіз сыйлықтар есепсіз орындалады деп айтты. Яғни ақыл егесі болу құлшылық дегеннің көзі жақсылық істеу деп тұр. Мен Аллаға құлшылық жасадым деген, сен жақсылықтың қандай да түрін орындасаң, сол сенің құлшылығың болады. Және ол жақсылықты ең бірінші кімге жасаймын? Мұхаммед оның әуелі мен жақсылықты кімге жасайын дегенде әуелі анаңа, сосын анаңа, сосын тағы да анаңа, сонан кейін атаңа деп айтқан. Бұл артында үлкен құпия сыр бар. Сондықтан мынандай Мұхаммед оларға қарсылығымен біраз мәз бола тұрып, сөз жоқ сен тозақтықсың деді. Ал осылар дейді бойұсынып түн ішінде сәжде тіке тұрып, сондай ақыреттен қорқып Алланың рахметінен үміт еткен кісі сияқты бола ма дейді. Оларға білгендер мен білмегендер тең бола ма? Шын мәнінде ақылы ерлер ғана үгіт алады дейді. Мінекей шын мәнінде үгітті ақыл иелері ғана алады дейді. Яғни ол үгіт қандай үгіт? Енді ол мына біздің білмейтін нәрселеріміз, айта алмайтын жанның мәшкүр жасаған оны хал ғылымы деген. Осы хал ғылымы тұрған ашықтан ашық 39 айт. Яғни хал ғылымы ол кез келген мына адамға, кез келген діншіге бұйырмаған. Қазіргі мына осы мен керемет дегендерді тексеруге болады. Ол енді хал ғылымы сызықтық, сандық, түрлі жағдайларым түр түстікті мен беріледі, соны айтып адым. Ол халығыным қазір ата жолында бар. Ол халығыным қазір әлем таңғалдыратын есеп жүйесі. Ол мына
Менин де көргөн билгенде, бирок менен айта алмайм кадыр. Ай жерде айнылмайт, ал тербелет. Куранда айткан эски курман бутагындай болушу жүрөт деген мен айткан мен. Анын баары кадыр тыркылдап күлөт. Ай экөө деген мен тагы да тыркылдап күлөт. Ону орустар луноходтун экөөн чыгарып бирөөн кийинен американдар башка жерин тауып берди деген сүйүп соларга сатып берди деген ал баары. Анын баары текст калынбайт. Күн жерде айнылмайт, күн жерден чыгат. 8 немен жүрөт күн экөө деген менде оган тагы да осындай болот. Жалпы биздерден башка тагы 6 жер бар, сонда өмүр бар деген менде мунун баары Куранда турган, бул эле зерттелмеген. Осындай жердин астында 11 бурчта пирамида болуп, сол 45 градуска теңселип туратын, сол аркылуу күндүн мына Бермудский жана Тригонтти жана Бермуд иш бурч деген мунун баары 11 түрлүү кубат менен күндү жүрүп турган, алшанып турган, анын баары бул жакта айтылат нерсе. Энди казыр мына биз карапайым гана мына тажрибе деген ал карак жерин деп белгиленип атыр. Эртең мына төбөдөн кирип үлкен азап түшөтүн, жалаңбаш адамдан шошуйтун жагдай келетин, осындай талай адамдардын казыр мый курткагына болот, жүрөктөр исинип келип, сиңирлери катып калып, бүйрөк баурлар кетип, мына осындайдын баары кичинтайга тумоуратуудан башталып, осындай калктын кесен эртең желтоксан канчама арамыздан азаматтардан, агайындарыбыздан айырыламыз дегени бүгүн тыптыныч болгондон кийин биз акылыбыз оган жетпейт. Мынакей себеби биз түс аян көрүп Кудайдан өзүн сурау деген бизде жок. Сендердин латын таңбаларың деген аны Алланын кечти айтып кеткен. Мына Извор китабын 5 таңба деп атаган. 5 таңбадан артык әлемде таңба жок. Бәрі сонан тұрсаң, соның бір кер жазсаң, керлейтсе, 9 таңбадан артықшылығы бар. Сол 9 таңба деген ішінде құдіреттің жазылған деген мен қазір ана латыншыл басқаны әкімдер әр жерге жазып қойлар екен, осыдан азап шегеді, ұрпақтарына зиян кетті деген түсінбейді. Офьевтің қос таңбалы алфавит деген ол қазір өз кезінде қазақта болған екен. Бұның бәрі орыстың өзінің мына біздің қыздан тарайтын қызын сауға Зейнеп анамыз мына отырған ремизовкада жатыр матрасы деген, оған бәрі біздің кейін ол ашылады. Оған қазір біздің ақылдар жетпейді. Шыңғысханнан сен тапқан не пайда деп жүрген ана математиктер, мінекей ғалымдарымыздың көзінің түрі анау. Егер де кеше ғана біздің осы уақытқа дейін шапыраштардан басын көтергенде жарыққа шығарғанда осы шапыраштың ұрпағына елбасылар талайына ақыл беретін еді да, талайын рухани оятатын еді да, бірақ соған осы сол шапыраштың ұрпақтарының көздері мына ата жолына кедергі қойып қудалап қорқыныш салып, қазір көп деген ағайындарымыз ата жол десе қорқып кетіп тығылады. Не ол сотталған деп Құранды кім соттайды сонда? Атал жол деп Құранда айтып тұрған олардың өздерін өздерін соттап мына таңбаланып ертеңгі кіретін ажал өздерін ұсынып отырғанын біле ме? Сондықтан бір күн болса да мынау бір адам болса да біз бұл айтудан жалықпауымыз керек. Әрі қарай біздің айтатындарымыз енді ол еш былайынша айтқанда көбісінің мына ақылына сыймайды, яғни қабылдай алмайтын. Осы Құрандағы Алланың өз сипаты деген қалай айтты? Өлісіз өмір жоқ. Барлық Құранның негізі, барлық кітабы қазақ елінде келіп тоқсатын. Енді біз соны ашықтан ашық айтамыз, санаулы ғана аңсар. Енді осындай ақылы бар кім болса, ол да мына намысы оянады. Шынымен оның астында қазақ болып туғанына қуанады. Шында біз қазақ екенбіз ғой. Алла тағала бізге осының бәрін берген екен, біз меңгерейік. Құран да, дін де бәрі бізде тұр екен ғой деп шынымен ол мына жүрегі қуанады. Ал ақыл жоқ негіздеп қойғандар неге ол ондай деп, неге ол арабтай емес, неге ол деген сияқты сұрақтармен олар қарсыласады. Себебі олар мына иманы атаққа байланып шатаққа айналып кеткендер. Кімде кім өзінің мына атағыменен, кімде кім өзінің отырған шеніменен ана осы ақылым дейтін болса, сол ақымақтың өзі сол болып табылады. Кімде кімде өзінің білгенінен артық болмаса, онда ол ақылды болып саналмайды. Ақылды болсаңдар, әуелі өздеріңді өздерің тексеріңдер. Білгеніңнен жұртқа айта алмайтын, бірақ сен сонымен өмір сүріп, Құдайдың хикметіне бөленіп жүрсең, мына жасырын сырларың болса сондай, онда сен де
onda Kuday sağan ağıl bergeni, Kuday sağan onda iman bergeni deyip esepteyip kerek. Al endi aman bolay ağayındar. Kalgan mınanday suraktar kelip atır. Her türlü suraktar var. Onun endi arasında osu bizim negizgi maksatımız Kur'an'dı kalay da ona köp jasırın sırlarda aşıp енді әр қарай осыдан осы Құран асылып айтылғаннан кейін оның сонда да сендер ата жолың секта дегендерге енді соның енді осы оқылып атқан жаназасы деп қабылдаңыздар. Біз енді сол айтылды, уәжіп болды. Ертең мынауыз мына мінекей індет есікті қағып тұр. Ертең сонан тайлар кетіп атса, міндетті түрде сондайлар азап түседі. Ол кезде енді біз уәжіп болды, айтылдық. Өзіміздің міндетімізден құтылдық деп бұлында ескерте кеткен жөн.